Ассаламу алейкум, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Экс-мәдениет және спорт министрі Арстанбек Мұхамедиұлының адвокаты ұсталды. Жетісу облысында 10 мыңнан астам қорап заңсыз темекі өнімдері тәркіленді. Экс-мәдениет және спорт министрі Арстанбек Мұхамедиұлының адвокаты ұсталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің хабарлауынша, адвокат Мұстахым Төлеев пара беруге итермеледі деген күдікке ілініп отыр. Сондай-ақ, жасырын іс-шаралар кешенінің нәтижелері бойынша пара беруге оқталған Арстанбек Мұхамедиұлының жұбайы да пара беруге итермеледі деген күдікке ілініп отыр. 8 жылға сотталған Арстанбек Мұхамедиұлына қатысты сотысы жалғасатын сияқты енді экс-министрдің адвокаты қамауға алынып, әйелі де пара беруге итермеледі деген күдікке ілініп жатыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі тергеп жатқан қылмыстық істерді жедел сүймелеу аясында сот төрелігін іске асыру жөніндегі қызметке араласуға бағытталған аса ауыр қылмыстар жасалғанын анықтады. Антикор мәдениет және спорт экс-министрі Мұхамедиұлының жұбайы әшкерленді. Сондай-ақ аталғандардың мүдделерін қорғауды жүзеге асырған адвокат алаяқтықпен пара беруге итермелеу күдігімен ұсталды деп хабарлайды. Адвокат Мұстахым Төлеев экс-министрдің жұбайынан 460 мың долларды алып, сот органдарының адамдарына пара бермекші болған. Пара беруге оқталған мәдениет және спорт экс-министрі Мұхамедиұлының жұбайы әшкереленді. Сондай-ақ олардың адвокаты алаяқтықпен пара беруге итермелеу күдігімен ұсталды. Мұхамедиұлының қылмыстық жазасын жеңілдету және қамаудан босату сылтауымен қорғалушының жұбайынан сот органдарымен лауазымды адамдарына беру үшін пара ретінде 460 мың ақш доллары сомасында ақшалай қаражат алды. Тергеу амалдары барысында 255 мың ақш доллары көлеміндегі қаражат анықталып тәркіленді. Ресми өкілі айтқандай, тергеу амалдары барысында адвокат қалған ақшаны жұмсап қойған. Төлеев уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ал аса ірі көлемде пара беруге оқталуы бойынша күдікті болып танылған Мұхамедиұлының әйеліне қатысты нақты ақпарат жоқ. Мұхамедиұлы 8 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Экс-министрдің өкілі ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Мұхамедиұлының жұбайы аса ірі көлемде пара беруге оқталу бойынша күдікті болып танылды. Қазақстан Республика қылмыстық процестік кодексінің 201-ші бабына сәйкес тергеу мүддесіне өзге ақпарат жария етуге жатпайды. Еске сала кетейік, Конституцияның 77-ші бабының 3-ші тармағының 1-ші тармақшасына және қылмыстық кодекстің 19-ші бабының 1-ші бөлігіне сәйкес қылмыстық құқық бұзушылық жасаудағы кінәсі соттың заңды күшіне енген үкіммен белгіленгенге дейін әрбір адам кінәсіз деп есептеледі. Отандық бақ беттерінде белгілі мәліметтерге сүйенсек, сотталып кеткен Арстанбек Мұхамедиұлының айтарлықтай байлығы бар. Ол өзінің сұхбатында Астананың сол жағалауында дипломат қонақ үйі мен Шапағат базары отбасына тиесілі екенін айтқанды. Тағы да басқа орталықтарда Мұхамедиұлының жақындарының үлесі бар. Ал 2000 жылдары Елордаға көшіп келгенде әйелі екеуі Якутские бриллианты деген дүкен ашқан. Жариялаған болатын. Өздеріңізге мәлім, экс-министр ұлттық музейдің бұрынғы басшысы Арстанбек Мұхамедиұлы алтын адамның әлем музейлеріне шеруі халықаралық көрмесін өткізу кезінде мемлекеттік сатып алу туралы шарт аясында 350 миллион теңге сомасында бюджет қаражатын жымқырды деп айыпталып, бас бостандығынан айырылған болатын. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Жетісу облысында 10 мыңнан астам қорап заңсыз темекі өнімдері тәркіленді. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Күдіктіге бақылау есепке алу маркалары жоқ акцизделетін өнімдерді тасымалдады деген айып тағылып отыр. Жүк көлігін тексеру барысында жалпы құны 7 миллион теңгеден асатын тіркеу және бақылау белгілері жоқ 10 мыңнан астам қорап темекі өнімдері табылып тәркіленді. Қазіргі уақытта темекінің шығу тегі анықталуда, сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодекстің 201-ші бабына сәйкес тергеу мүддесін көздейтін өзге мәліметтер таратуға жатпайды. Ақтауда тапатал түсте қайғылы жағдай тіркелді. Әйел адам суицид жасады. Яғни тұрғын үйдің 9-ші қабатынан секіріп мерт болды. Куәгерлер оның өз-өзіне қол жұмсамас бұрын ішімдік ішкенін көргендерін айтады. Оқиға міне дәл менің артымда болған осы жерде ол 48 жастағы әйел азаматшаның не үшін бұндай қадамға барғаны әзірге белгісіз, дөп басып айту қиын. Бірақ кейбір куәгерлердің айтуы бойынша өз-өзіне қол жұмсаған азаматша ішкілікті күйде болған. Қазір оқиға бойынша тергеп тексеру амалдары жүріп жатыр дейді полиция департаментінің баспасөз хатшысы.
48 жастағы әйел адам 8-ші шағын ауданы 16-ші үйдің 9-ші қабатынан құлаған. Оны суицид жасамас бұрын сол маңдағы тұрғындар көрді. Куәгерлердің айтуынша олар қатты дауысты естіген. Үрейден далаға шыққан сол үйдің тұрғындары жерде жатқан әйелді көрді. Ну, видать, что-то случилось с ней, не знаю. Говорят, что просто так, как бы... Это... Несчастный случай, да, получился. Қайтыс болған әйел 9-ші қабатта пәтер жалдап тұрғанымыз. Таңертең пәтердің ішінен жанжал шыққаны естілді. Олар бір топ адам болып, алкогольдік ішімдік ішкен сияқты дейді сол жердегі куәгерлер. Шақыртуға жедел тергеу тобы барды. Оқиға орнынан 9-ші қабаттан құлаған 48 жастағы әйел адамның мәйіті табылды. Бұл дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 105-ші бабы бойынша Ақтау қаласы полиция басқармасында сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Суицид жасауға не итермеледі? Оқиғаға кімнің қатысы бар? Қайтыс болған әйел адамды Мұнайлы ауданының тұрғыны деген нақтыланбаған ақпарат та бар. Осының барлығы тергеу кезінде анықталатыны белгілі. Өзге ақпарат тергеу мүддесі үшін жария етілмейді. Жасұлан Мұхамұхов, Али Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Қарапайым қызмет түрін алудан мақұрым қалдық. Осылай деп шағым айтқан Жаңаөзен қаласындағы бүтін бір үйдің тұрғындары әкімдіктен көмек сұрайды. Көп қабатты көне үйде тұратын ағайындар үйлеріне бірнеше жылдар бойы жөндеу жұмыстары жүргізілмегенін айтады. Бұдан бөлек ауладағы ойын алаңы мен жолдың да сапасы сын көтермей тұр деп мұңдарын шақты. Мұнайшылар шаһарынан әріптесім Жасұлан Мұқан тарқатсын. Әбден жауыр болған мәселе. Жаңаөзендегі Көктем шағын ауданы 2-ші үйдің тұрғындары есік алдындағы ойын алаңын жаңартып беруін сұрайды. Айтуларынша тиісті орындарға арызданғанымен нәтиже шамалы. Баяғы жартас сол күйінде қалып тұр. Тасталқан шыққан ойын алаңынан қызық кеткен соң ауладағы кішкентайлар көрші ойын алаңына баратын көрінеді. Ал тұрғындар балаларымыз көз алдымызда жүрсе екен деп алаңдайды. Бұдан бөлек ауладағы жол мәселесі де әлі күнге дейін шешімін таппапты. Алаңымыз деген Советский Союз бір ғой ертеректегі. Соныменен әлі тұр. Ана жираф деген әлі тұр. Баяғы 30 жыл, 40 жыл болған зат. Алаң жоқ. Балдар ойнайтыны ана шаң-шаң болып жатыр. Топырақ-топырақ қарасаң. Ешқандай істемейді, айтпайды, айтқанмен де келмейді. Қанша рет кесказ не берсе де, заявление не береді ғой. Арыз береді ғой. Серрамыно келмейді. Одан қалса жолдың жатысы мынау. Өткенде кесіп-кесіп кетті, істемейді. Подъездің жатысы мынау. Енді бәрін енді келіп істеуге болады ғой, құрсын. Жасамайды. Сосын мінезерге біздерге лежащий керек, жаңа кедергі. Өткен осыны құрған жылдары 4 баланы қақты осы жерден. Оның ішінде менің немерем де жүр. Менің балам осы жерде ойнады. Енді ол бала қазір бүгінде 40-та. 40 жасқа келді. Енді алашаң болып жатыр, ана балдардың бәрі 4-тің 10-ына кетеміз дейді. Ой ердегілер қуы жібіреді, сонымен жүр әжелері артында балдардың. Жолымыз мұна кесіліп-кесіліп жатыр. Балдар қаттайды айтым әшінді мұна жерде. Тұрғын үй 1977 жылы пайдалануға берілген. Бірнеше жылдан бері жөндеу көрмеген соң қабырғалар сөгіліп, терезелердің кейбірі құлауға шақ тұр. Оған қоса кіреберіс алдынан жер астымен газ құбыры жүріп жатыр. Оқыс оқиға бола қалса оған кім жауап береді деп сарғойымға салынып отыр тұрғындар. Мен келгелі мына 4-ші этаж деген құлап тұр. Енді тіпті құлайды скоро. Барып қазір түсіріңіз, қараңыз. Үкіметтен сұрадық, әкімшіліктен мына кескадан сұрадық, одан жоғарылардан да сұрадық. Көмек сұрадық, ақша сұрадық, адам сұрадық ремонттайтын. Бізден сұрама деді, өздерің табын, өздерің істек деді. Енді білмеймін, ол үшін тона жоғарға шығатын адам керек. Мен жоғарға шыға алмаймын, жасым 70-те. Білмеймін. Соған біз көмек сұраймыз. Сосын мына айтып жатыр, мына аяғымыздың астынан газ тұрба жүріп жатыр дейді. Бір күні жарылса, білмеймін оған кім жауап беретінін. Айтылып жатыр, бір несі болу керек. Мына осыдан 3-4 жыл бұрын ұмытпасам, 3-ші микрорайонда құлады осы бір пәтер. Біздікі де сондай болайын деп тұр. Енді құдай сақтасын. Тұрғын үйдегі 19 пәтерге жауапты жеке пәтер иелерінің кооперативі. Қазір мердігер мекеме болып өзгергендіктен тек тазалап, залалсыздандыру жұмыстарын жүргізумен ғана шектеліп отыр. Кіреберіске күрделі жөндеу жүргізу тарифке кірмейді дейді. Осы газ жайлы, мына алаң жайлы қатпенен шығып жатырмыз мекемесіне. Ал мына ремонтқа келгенде
Ол 19 пәтерге тиісті мердігер мекемеміз біздер. Біздің қаражатымызға ол келіспейді. Тарифімізге шақып келмейтіндер. Мердігер мекеме болғасын біздің ауыл, тек ауыл сапыру дезинфекция. Сосын мына ремонт жайлы, мына біздің ойдың 4-ші этаж подъездің үйлер ғой. Соның 4-ші этажында көтерілгенде 20 тереземіз бар. Ол 20 терезеге бізге альпинист керек. Ол альпинист бізде өзінде білмеймін, сұрастырып қарап едім, негізінде табылбатқан жоқ. Мүмкін енді басқа адамдар, акиманттардың несіменен көмегі тиіп қалар деп ойлаймын халыққа. Тізе берсең мәселенің шетінен шығу қиын. Біз тек маңыздыларын айттық. Ал тұрғындар жауапты өкілдер назар аударса деген өтініштерін білдірді. Жасұлан Мұхан, Мұхағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Қазақстанның Ақжол демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалының жұмыс тобы Жаңақала ауданына барды. Партияластар аудандағы әлеуметтік нысандар құрылысымен және шешімін таппай жүрген мәселелерімен танысты. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы Бұқарамен жүздесіп әлеуметтік мәселелерді назардан тыс қалдырмай келеді. Мәселен, Ақжол партиясының Жаңақала аудандық мәслихат депутаты Әділет Сағыновтың айтуынша, бұл өңірде жаңақалалықтар көтеріп жүрген мәселе баршылық. Әсіресе, әлеуметтік нысандардың сапасы сын көтермейді және балабақшаға қажеттілік бар. Бұл туралы депутаттық сауалда жолданды. Ауылымызда балабақша жасындағы 70-тен астам бала бар. Оның 25-і күндізгі топта және 25-і толық топта қамтылып отыр. Бірақ та балалар енді балабақша ашына керек 4 жасқа жетіп барып барады. Ол дегеніміз қазіргі дамыған Қазақстанда үлкен мәселе деп ойлаймын. Баламыз сауатты, Қазақстанымыздың болашағы болу үшін балабақша жасынан бастап, кішкентай кезінен бастап оларды тәрбиелеуіміз керек. Сондықтан да осы проблеманы кезек күттірмей шешуді қажет етті деп ойлаймын. Жаңақала ауданының Петтемар ауылында 140 шаршы метр аумақты алып жатқан медициналық нысанға күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бағдат Ізмағамбетов бастаған жұмыс тобы құрылыс басында болып, жұмысшылармен тілдесті. Мердігер ауылдық амбулаторияның жұмысын қыркүйектің 10-ына дейін аяқтаймыз деп уәде беріп отыр. Қазіргі кезде 10 адам жұмыс жасап жатыр. Осы ауылдарымызда алдық, кісілер алдық. 5 адам осында жұмыс істеп жатыр. Осы енді жоба 64 миллион несі. Капремонт, капитальный ремонт, күрделі ремонт. Ауыл тұрғындары медициналық ұйымның құрылыс жұмыстарына тартылған. Бұрынғы баспана емдеу нысаны ретінде халықтың игілігіне жараса, бұл ауылдың денсаулық сақтау саласына жасалған зор қолдау дейді ақжолдық депутаттар. Аудандағы бірқатар өзекті мәселемен жіті танысқан Бағдат Мәдиұлы оның барысын бақылауға алуды Жаңақала аудандық мәслихат депутаты Әділет Сағыновқа тапсырды. Айымсүлейменова, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының Жаңақала ауданына қарасты Петтемар ауылында жолдардан бөлек жарықпен қамтамасыз ететін электр желілерінің де тозығы жеткен. Ауа райының қолайсыздығы тұрғындарға жол қатынасы қиындығын туғызып қана қоймай, жарық көзінің өшуіне әкеп соқтырған. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы төрағасының орынбасары Бағдат Мәдиұлы арнайы барып ауыл әкімімен жүздесті. Әкімнің көтерген мәселесінің бірі электр сымдарының тозығының жетуі. Ауылға электриктерде жетіспейтін көрінеді. Бағаналар мен сымдардың жағдайы сын көтермейді. Петтемар ауылдық округінде көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Дегенмен де ел болғаннан кейін проблемалық мәселелер болады. Сол проблемалық мәселелердің ішіндегі ең өзектісі осы электр торабы деп есептейміз. Өйткені біздің ауылымызда қазір бір монтер, 5 электрикіміз бар. Қазіргі бағаналардың және сымдардың жағдайы өте нашар. Ауыл үлкендерінің айтуынша бағаналар кеңес дәуірінен бері ауыстырылмаған, жөндеу де жасалмапты. Тіпті электр желілері де сол күйі тұрған көрінеді. Сондай-ақ электриктердің жалақысы тым төмен болып шықты. Біздің подстанциямыз техникалық базамен қамтылмаған. Далы елді мекендерімізде, қырларымызда светсон қалатын болса, сым үзілетін болса, бұған техниканы табуда қиындық тудыратын мәселе. Және де осы біздің электриктеріміздің зарплаттарда мардымсыз. Сәйкесінше, егер де осы бір электрикіміз жұмыстан шығатын болса, оның орнына электрик табу өте қиынға соғады. Жалақының мардымсыздығына баса назар аудармай, ауыл болып тұрғандықтан электриктер барынша қызмет етеді дейді әкім. Алайда жұмыстың көптігі, еңбекақының аздығы қызметкерлерді титықтап мазасын қашырған. Қаламқас Бисенғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы.
Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нартай Сәрсенғалиев Батыс Қазақстан облысына сапары барысында төтенше жағдайлар департаменті жұмысының барысына қанықты. Саладағы бірқатар қордаланған мәселенің шешу жолдарына үңілген депутат алдымен жұмысшы тапшылығын шешу қажет екенін алға тартты. Халық қалауларының аумақтарға сапары басталды. Өздеріңізге белгілі журналист, бүгінгі таңда мәжіліске сайланған Нартай Арылбайлының сапарындағы алғашқы кезесу төтенше жағдайлар департаментінде өтті. Онда ол саладағы қордаланған мәселелердің ішінде маман тапшылығына баса мән берді. Депутаттың айтуынша, бүгінде әсіресе ауыл аймақтарға 100-ден аса құтқарушы жетіспейді. Және де балаларды оқыту нәрсесі бар, өрт сөндірушілерді жарақтандыру мәселесі бар, машықтандыру мәселесі бар. Осының барлығын көректеп, біректеп, арнайда атпасын тіреп отырмын. Қазір түстен кейін орман шаруашылығының өкілдерімен де кездесетін боламыз. Енді дәл осы Батыс Қазақстанда қазір мінекей бірқатар жұмыстармен танысып келіп жатырмыз. Бұл жерде ең басты мәселенің бірі кадр жетіспеушілігі. Техникалық базаны жаңғырту өте өзекті. Нартай Арылбайұлының айтуынша, өрт сөндіруге арналған 80-ші жылдардағы техникалар әлі күнге дейін қолданыста жүр. Бұл мәселе шешімін табуы тиіс. Өткен жылғы Қостанайда тұтанған қызыл жалын мен кешегі Абай ауданындағы алапат өрт салаға бөлінген қаражаттың мақсатты игерілмегенін дәлелдеп бергендей дейді. Ал облыста мемлекеттік орман қорының жерлерінде өрт қауіпті маусым 5 сәуірден басталды. Орман өрттерінің алдын алуда кешенді жұмыстар атқарылуда. Мәселен, өткен жылы тілсіз жауға қарсы жұмыстанатын 15 көлік сатып алынса, биылда техникалық базаны жаңғырту жұмыстары жалғасуда. Бюджеттен тікұшақ сатып алуға 50 миллион теңге бөлінсе, биыл жалпы салада қауіпті кезеңмен күреске 2 миллиард теңге қаражат қарастырылған. Бұдан бөлек ағымдағы жылы 7-де 1 миллион теңгеден астам сомаға 142 аспалы өрт сөндіргіш сатып алыныпты. 7 автокөлік өрт сөндіру автокөлігін сатып алу жоспарлап жаңа тендер жоспарлары өткізіліп, конкурстары жаңа бүгін таңда жаңа октябрь айына жаңа техника сатып алу. Оған қарамастан тағы да басқа жаңа өрт сөндірушілерге біздің жаңа далалық жаңа орман өрттерін өсіруге құралдар сатылып алады, аспалы өрт сөндіргіштер. Жыл басынан бері 200-ден астам өрт оқиғасы тіркелсе, оның дені далада тұтанған қызыл жалын көрінеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бірінші топтағы мүгедектер бұған дейін 77 мың теңге төңірегінде жәрдемақы қалса, енді оның мөлшері 90 мыңға жуықтайды. Әлеуметтік төлемге 11 359 теңге қосылады. Ал екінші топтағыларға 9 330, үшінші топтағы мүгедектердің жәрдемақысы 6491 теңгеге ұлғаяды. Төлемдер әлеуметтік кодекс негізінде өседі. Бұл құжат 1 шілдеден бастап күшіне енді. ТМД аумағында алғаш рет қолданысқа енгелі отырған кодекс адам өмірінің барлық өмір сүру кезеңін қамтиды. Негізінде халық әлеуметтік жағынан жан жақты қорғауға алынады. Дәл осы құжаттың аясында мүгедектігі бар адамға қызмет көрсетуге отбасы мүшелерін тарту көзделген. Облыс бойынша мүгедектігі бар адамдардың жалпы саны 24351 тұлғаны құрайды. Бұл аумақ халқының барлық санының 3.7% деген сөз. Оның ішінде 18 жасқа дейінгі мүгедектігі бар балалардың саны 2965. Бүгіннен бастап мүгедектігі бар адамдар олардың күтім жасайтын адамдарына, асыраушысынан айырылған отбасыларға берілетін жәрдемақы мөлшері 14.5%-ға артып отыр. Жыл басынан бері жәрдемақы мөлшерін өскенін ескере отырып, төлемдер былтырғы жылдың осындай деңгейімен салыстырғанда 23%-ға артты. Мүгедектігі бар баланы тәрбиелеушілерге және күтушілерге берілетін жәрдемақылардың мөлшері 1:4 есептік. Ең төменгі күнкөріс деңгейінің, яғни 65313 теңгені құрайтын болады. Бүгінгі күнге протездік ортопедиялық көмекпен, суды техникалық құралдармен, кресло арбамен, санаторлық курорттық емделулермен, міндетті гигиеналық құралдармен және жеке көмекшінің және ымдау тіл мамандарының қызметтерімен қамтамасыз етілуде. Бүгінгі күнге жыл сайын 10 мыңнан астам мүгедекті бар адамдар қажеттілігіне қарай жаңағы техникалық көмекші құралдармен және арнаулы әлеуметтік қызметтермен қамтамасыз етілуде. Міндетті гигиеналық құралдар мүгедектігі бар адамдарға бір жылға, мүгедектігі бар адамдарға арналған жүргектер 730 данадан берілетін, күніне 2 дана болатын. Ағымдағы жылдың 1 шілдесінен бастап осы ережеде мүгедектігі бар жандардың жүргектері санын күніне 2-ден 4-ке дейін көбейту, яғни бір жылда 1460 дана болады деп жоспарлануда. Бұл ретте барлығы 1803 адам қамтылатын болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.
Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Орал қаласында ұлттық домбыра күні және күй атасы Құрманғазы Сағырбайұлының 205 жылдығы аталып өтілді. Бұл күні алдымен күй өнерімен өмірін сабақтастырған тарихи тұлғалар ескерткіштеріне гүл шоқтары қойылды. Ал домбыра дастан деп аталған домбыра жасаушылардың облыстық фестиваліне өңір шеберлері қатысып, ұлттық аспаптан әуезді күй төгілді. Ұлттық домбыра күнінде зиялыға өмекілдері күй атасы Құрманғазы Сағырбайұлы мен күй анасы Дина Нұрпейсованың ескерткіші басына жиналды. Бүгінде Орал қаласының Назарбаев даңғылы бойындағы Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетіне қарама-қарсы орналасқан ескерткіш жанында мерекенің мән маңызына тоқталып гүл шоқтар қойылды. Ғасырлар армандаған бір мерекеміз шын айту керек. Тойларда әннен бұрын күй қызыпты, той шапан өнерліге кигізіпті. Әр үйдің қасиетті тұмар болу керек әр қазақтың домбыра. Ұлы даланың дүбірін, қазақтың үнін, домбыраның қос шегіне сыйғызған бабаларымыз ұлттық аспапты қадыр тұтқан. Әр шаңырақтың төріне ілінген киелі қара домбыраның күмбірі қазақтың рухы құнды қазынамыз. Ұлттық домбыра күні мерекесінде Атамекен өнер ордасында домбыралар көрмесі өтті. Бүгінгі ұлттық аспаптардың барлығы біздің тарихи тұлғалардың пайдаланған домбыраларының көшірмесі, солардың бірі Махамбет Өтемісұлы домбырасының көшірмесі. Жергілікті шебер Дина Құспанованың қолынан шыққан. Бұл домбыраның ерекшелігі қазіргілер 7 шанақты болса, бұл домбыра 5 шанақты. Беті мен мойны қайыңнан, ал шанағы қарағайдан жасалған. Бұл домбырамен атақты ақын батыр бабамыз Махамбет Өтемісұлы ән айтып, күй тартып, жыр жырлаған. Ақжайық өңірі ақындардың, батырлардың, күйшілердің елі, отаны, Құрманғазы мен Динаның отаны. Сол себепті біздер өзімізге, болашақ ұрпаққа, өскелең ұрпаққа мұра болып қалсын деген бағытта Құрманғазы бабамыздың домбырасын, Махамбет бабамыздың домбырасын, Дина шешеміздің домбыраларының түп нұсқаларын, яғни көшірмелерін жасаттырып, қазіргі таңда мына жерде көрмеге қойып отыр. Домбыра дастан облыстық фестивалі көрмесіне қойылған ұлттық аспаптардың барлығы ерен еңбегі үшін медалінің иегері. Үкілі домбыра ұлттық байқауларының жеңімпазы, құрметті профессор, күйші Едіге Нәбиев бастаған бір топ өңір шеберлерінің қолынан шыққан. Көрмеге 10 домбыра қойылды. Сетек Оразалы домбырасының көшірмесін жасаған шебер Аңыз домбыра республикалық байқауларының белсенді қатысушысы Жанпейіл Сейтақов осы кәсіпті 8 жылдан бері жанына серік етіп келеді. Ол айына 10 шақты ұлттық аспап жасап шығарады екен. Бұл домбыраны жасауға енді бір айдың үстінде дайындалдық, ізденіс, оның үстіне жасау жолдары кішкене өзгешеліктері бар. Енді көп ізденіп әйтеуір жасап шықтық. Жасау ерекшелігі жүйесі басқаша, кішкене қазіргі домбыраларға қарағанда шанақтары жартылай құрамада, жартылай ойып жасалған. Сосын сабының басы бәрі бірге жасалған. Сабының қазір 48 болса, бұда 50.5 сантиметр болған. Қақпақтары бәрі осы не қазір стандартқа келеді. Фестивальге Дина Нұрпейсованың жиені 79 жастағы Бағила Бишаева құрметті қонақ ретінде қатысты. Мерекелік күн құтты болсын, әрдайымда келер ұрпақ алға қарай жалғастыра бергін деген бәрі де керемет, бәрі де жақсы өнерлеріміз істей берсін. Көрмеге қойылған тарихи тұлғалар домбыраларының көшірмелері облыстық халық шығармашылық орталығы мұражайына тапсырылады. Фестивальге қатысушыларға аймақ басшысы атынан Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов алғыс хаттармен ақшалай сертификаттар табыстады. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәткеден келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Көк
нүкте кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен, 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекен жайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2.